Армысыздар, эфирде сөзіңіз аузыңызда бағдарламасы және оның жүргізушісі Жұлдыз Мейірханова. Бүгін біздің студиямызға қалалық халықты жұмыспен қамту орталығының директоры Алтынай Нұрханқызы Маханова келіп отыр. Сәлеметсіз бе? Бүгін біз кеше ел президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың халықтың төтенше жағдай режиміне байланысты қабылдаған үндеуіне байланысты әңгімелейтін боламыз. Ел президентінің тапсырмасы бойынша бұл режимде жұмыссыз қалған халықтың қандай да бір тиесілі жаңа төлемдер қабылданып жатыр. Осы жөнінде Алтынай Нұрханқызы кеңірек әңгімелейтін болады. Сөз өзіңізде. Кімдерге тиесілі бұл жаңа төлемдер? Қазақстан Республикасы президентінің төтенше жағдай енгізілу туралы жарлығына сәйкес елімізде төтенше жағдай енгізілді. Бұл ретте көптеген мәліметтер әлеуметтік желілерде, бұқаралық ақпарат құралдарында айтылып жатыр. Алайда халық арасында әлде түсінбеушілік жұмыстары бар. Атап айтсақ, бүгінгі күнге әлеуметтік төлем 42.500 теңге кімге тиесілі? Бүгінгі таңда біздің жұмыспен қамту орталығына көптеген азаматтар жолығуда. Ол жерде 42.500 теңге тиесілі кімдерге? Кіші, орта және шағын кәсіпкерліктің жұмыскерлеріне, егер де осы төтенше жағдайға байланысты ақысыз демалысқа жіберген жағдайда, егер де карантин жарияланған аумақ болса, қала болса, онда жоғарғы кәсіпкерлікпен айналысатын субъектілерінің жұмыскерлеріне тиесілі болады. Жеке кәсіпкерлер және жеке жұмыспен айналысатын, яғни атап айтсақ, кәсіби медиаторлар, қорғаушы адвокаттарымыз, нотариус, сондай азаматтар қазіргі таңда төтенше жағдайға байланысты жұмыстарын тоқтатылуына байланысты 42.500 теңге әлеуметтік төлем тиесілі. Ол төлемді алу үшін еңбек және халықты қорғау, әлеуметтік қорғау министрінің бұйрығы бар. 114-26 наурызда шыққан. Сол бұйрыққа байланысты өтініш толтырылады. Ол қазіргі таңда электронды үкімет порталы арқылы онлайн режимде беріледі. Егерде жұмыс беруші тарап өзінің электрондық цифрлық қолтаңбасы арқылы екінші және үшінші өтінімді толтырып жібереді. Ол өтінімна жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарлама бөліміне түскеннен кейін қалалық әкімдікпен осы жұмыс қарау мақсатында штаб құрылды. Сол штабта қарастырылып, әрмен қарай мына жәрдемақы төлеу орталығына жіберіледі. Жәрдемақы төлеу орталығы ол азаматтарға төлеу-төлемеу туралы өтінішті қарап жауабын шығарады. Бұл жерде тағы да айта кетейін, бұрын жұмыстан қысқартылған, жұмыстан шығып кеткен жұмыс іздеуші азаматтар ол кезде мына электронды үкімет веб-порталы арқылы жұмыс іздеуші ретінде тіркеледі. Ол 10 жұмыс күннен кейін жұмыссыз мәртебесі берілгеннен кейін ол 4 ай немесе 6 ай көлемінде ол әлеуметтік төлемін ала алады, жұмыстан қысқартылғаны, жұмыстан айырылғаны жөнінде. Ал мына әлеуметтік төлем сол қазіргі таңда төтенше жағдайға байланысты жұмыссыз қалған ақысыз демалысқа кеткен азаматтарға арналады. Бұның ішіне тағы да атап өтейін, кіші, шағын және орта бизнес кәсіпкерлік өкілдері, жеке кәсіпкерлер және единый совокупный платеж, бірыңғай жиынтық төлем төлеуші азаматтар. Ол бірыңғай жиынтық төлемді төлеу бүгінгі күнге дейін міндетті әлеуметтік сақтандыру, медициналық сақтандыру енгізілуіне байланысты біз халық арасында түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, бірыңғай жиынтық төлем төлеу туралы айтылған болатын. Сол азаматтар, өзін өзін қамтушы азаматтар осы топқа кіреді. Енді құжат қабылдау бүгін басталады деп жатырсыз ғой. Бұл онлайн түрде бола ма, әлде сіздің орталыққа келу керек пе? Қазіргі таңда орталық ешқандай азаматты қабылдамайды. Барлығы онлайн түрде біздің хабарландыру іліп қойдық, алгоритм жасап шығарып қойдық, қалай қабылдау жүргізілетін. Осы әлеуметтік төлемге байланысты үкімет электронды үкімет веб-портал арқылы, электронды цифрлық қолтаңба арқылы өтінімін жібере алады. Сонымен қатар жұмыс іздеуші азамат ретінде жұмыссыз азаматтар тағы да өздерінің өтінімдерін жібере алады. Барлығы онлайн режимде. Жарайды, тағы бір түсінікті болу үшін Алтынай Нұрханқызы айта кетейік, бұл уақытша төлем екен. Себебі төтенше жағдай кезінде ғана бұл берілетін төлем екен, айта кетейік. Әрине, бұл төтенше жағдай кезіне берілетін уақытша төлем. Алайда қазіргі таңда төтенше жағдай 15 сәуір айына дейін белгіленді. Енді әрмен қарай қалай болатын, ол қосымша хабарланады. Бұл министрліктен хабарланады.
Жарайт, енді төтенше жағдай кезінде төленетін басқа да әлеуметтік қызметтер бар. Төтенше жағдай кезінде төленетін отбасына 20 мың теңге қарастырылған. Ол топқа кімдер кіреді? Бірінші, екінші топ мүмкіндік шектеулі азаматтарымыз. Сонымен қатар мүмкіндік шектеулі балалар. Мүмкіндік шектеулі балалар тәрбие отқан ата-аналар, және де жалғыз басты зейнеткерлер, жалғыз тұратын зейнеткерлер, ол біздің әлеуметтік бағдарламалар бөлімінде тізім бойынша беріледі. Ал қалған төлемдердің барлығы автоматты түрде жаңағы жәрдемақы төлеу орталығы төленеді. Сонымен қатар атаулы әлеуметтік көмек тағайындалған отбасылардың 6 жастан 18 жасқа дейінгі балаларына әр бала басына 5647 теңгеден төлем төленді толық Ақтөбе қаласы бойынша. Қазіргі таңда көптеген сұрақтар мына атаулы әлеуметтік көмек жөнінде болып жатыр. Атаулы әлеуметтік көмек егер де 1-90-да алған отбасылар болса, автоматты түрде біз ақпараттық жүйеден тексеру арқылы тағайындаймыз. Біздің орталыққа келудің қажеті жоқ. Тағы да қайталап айтамын. Егер де мәліметтер немесе кейбір анықтау мақсатында сұрақтар туындаса, көрсетілген телефон номерлеріне хабарласамыз, қоңырау шалынады, толық мәлімет ауызша алынады. Сондықтан тұрғындардан сұрайтынымыз, мәліметті дұрыс нақты айту қажет, жасырмау керек, қандай жағдай болса да. Себебі жауапкершілік ертең өз мойындарында болады. Ол төленген қаражатты егер де басқа жағдай болып қайтару керек болса, өте қиындық туғызады. Егер де 1-90-да атаулы әлеуметтік көмек тағайындалма отбасыларымыз ендігі кезекте тапсыратын болса, оны да үкімет, электронды үкімет веб-портал арқылы онлайн режимде өтінім жібере алады. Тағы қайтадан жаңа 42500 теңгеге келсек, бұны мемлекеттік қызметкерлер ала ала ма? Мысалға? Жоқ, мемлекеттік қызметкерлер ала алмайды. Ол жерде жеке кәсіпкерлер, сонымен қатар өзін-өзін қамтушы азаматтар бірыңғай жиынтық төлем төлеген. Оның ішінде 12 ай ішінде әлеуметтік төлемдері болу қажет. 12 ай ішінде бір ай болса да әлеуметтік төлемі қажет. Оның барлығын жәрдемақы төлеу орталығы тексереді. Және де кіші, шағын, орта бизнес өкілдерінің жұмыскерлері алады. Бұл жерде енді түсінікті болу үшін тағы айта кетейік. Бұл тағы 4 балаға төленетін 42500 теңге бар, иә? Осы төлемдерді осы уақытқа дейін қанша адам алып келді қала бойынша? Қала бойынша мына төтенше жағдайға байланысты қысқартуға ұшыраған бүгінгі күнге 2 мекеме 18 адамға өтінім келіп түсті. Қазіргі таңда штаб отырысында қарастырылады, және де 3 күннің ішінде төлемдер төленеді, егер дұрыс деген шешім қабылданса. Бала саны бойынша қанша? Бала саны бойынша бізде 4 бала 42500 теңге, 5 балаға 53000-нан, әрмен қарай 73000-ға дейін. Оны біздің мекеменің құзыретіне кірмейді, алайда ай сайынғы әлеуметтік төлемдердің барлығы төленуде, оны жәрдемақы төлеу орталығы төлейді. Сонымен қатар мындай тұрғындар арасында әңгіме болып жатыр, қауесет, жалған әңгімелер өте көп. Мына әлеуметтік төлемдер немесе жалақылар уақытша осындай жағдайға тоқтатылады екен, берілмей қалады екен. Жоқ, ешқандай әлеуметтік төлемдер тоқтатылмайды, жәрдемақылар уақытылы беріледі. Оның ішінде зейнетақысы бар, көпбалалы аналарымыз бар, оның барлығы уақытылы төленеді. Ол алдын ала қарастырылған бюджетте қарастырылған қаражаттар ол есептелінеді. Сөзіңіз аузыңызда жаңа айтып қалдыңыз, мекеме тарапынан түсті деп өтініштер. Бұл жерде жалғыз тұрғынның атынан емес, мекеменің атынан да өтініш түсуге болады. Иә, 42500 әлеуметтік төлемге мекеменің атынан да бере алады мекеме өкілі, басшысы ретінде өз қызметкерлеріне, және де жеке адам өзі де өтінім бере алады. Ол қарастырылған онлайн режимде барлығы түсіндіруде. Және де айта кетейін, біздің инста парақшамыз бар, ОЗС Ақтөбе, сол жерде барлық мәлімет қарастырылған, кімге қандай төлем төленеді, онлайн режимде қалай кіру керек, электрон цифрлық қолтаманы қалай алу керек, барлығы сол жерде көрсетілген. Жаңа ерлі зайыптылар атынан да мысалы екеуіне де бірдей төленетін жөнінде. Бұл әлеуметтік төлем төтенше жағдай кезінде ақысыз демалысқа кеткен азаматтарға төленетін болғанда ол отбасына қарастырылмайды. Егер де зайыбы басқа жерде мекемеде жұмыс жасап, жолдасы басқа мекемеде жұмыс жасаса, егер әлеуметтік төлемдер дұрыс деп шешілсе, онда екеуіне де төлене береді. Рахмет. Алып қосарыңыз, хабарландыруыңыз болса. Қазіргі таңда төтенше жағдайға байланысты азаматтар
қабылданбайды. Сондықтан көптеген азаматтарымыз, тұрғындарымыз мына жұмыспен қамту орталығына келуде. Ол жерде барлық хабарландыру ілінген, жазылған. Егер сұрақтарыңыз болса, 44-57-55 немесе 41-64-65-54 номеріне хабарласуыңызға болады. Және де біздің облыстық көлемде 906-606 номері колл-центр бар. Кол орталыққа хабарласып, сұрақтарын қоюға болады. Бұл енді өздеріңіздің қауіпсіздіктеріңіз үшін дейсіз. Әрине. Рахмет сұхбатыңызға. Құрметті көрермендер, біздің студияда қонақта болған қалалық халықты жұмыспен қамту орталығының директоры Алтынай Нұрханқызы Маханова болды. Сауалды жүргізген Жұлдыз Мейірханова. Келесі кездескенше. Бағдарламаның бас серіктесі КТП жауапкершілігі шектеулі серіктестігі.